Сәлем есімі құрмет оқушы, бүгін жылу мөлшері, жылу сиымдылық тағырымда есептер шығарамыз. Бірінші есеп былай дейді, массасы 3 кг шойын, қазанда 20 градустан 270 градусқа дейін қызыру үшін қанша жылу мөлшері қажет дейді. Шойынның меншікті жылу сиымдылығы 540 джоль бөлінген килограмм градус. Бізде Q тең болады CM дельта T формуласына алып қолдана саламыз. C бізде 540-қа тең, 540 көбейтілген масса 3-ке тең. Енді температураның айырымы 270 минус 20, ол бізде 250-ге тең болады. Үшеуін бір-біріне көбейтеміз, жауап бізде шығу керек. 540 көбейтеміз 3-ке, көбейтеміз 250-ге. Жауап болады 405 мың болады екен. 405 мың. Немесе ол 405 килоджоль. Массасы 100 грамм бензин толық жанғанда бөлініп шығатын жылу мөлшерінде жылу алу үшін қанша тас көмірін жағу керек. Бұл жерде бізде жылу бойынша бензиндікі мен тас көмірдің жылуларын екеуін бір-бірін теңестіру керек. Демек, Q бензин тең болу керек, Q тас көмірге, немесе Q көмір. Q бензиніміз ол бізде бензиннің меншікті жану жылуынан және де бензиннің массасын тұрады. Масса бензиннен. Тең болады Q көмір ол көмірдің меншікті жану жылуынан және де көмірдің массасын тұрады. Бізге көмірдің массасын табу керек. М көмір тең болады Q бензин көбейтілген масса бензин бөлінген Q көмір. Q бензиніміз бізде 4.16 10-ның 7 дәрежесіне тең. Масса бензин бізде 100 грамға тең, немесе 0.1 кг деп аламыз. 0.1 кг деп аламыз. Міндетті түрде C жүйесіне келтіру керекпіз және де Q көмірдікі 3 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі аламыз. Енді бұнда 10-ның 7 дәрежесі мен 10-ның 7 дәрежесін бір-бірімен қысқартып жүрген болады. Сандарды көбейтіп бөлу ғана қалды. 4.16 көбейтілген 0.1 бөлеміз 3-ке. Бөлеміз 3-ке. Сол кезде бізде 0.153 деген сан шығады. Немесе 0.153 килограмм. Мыңнан 153 килограмм екен. Үшіншісі. Көлемі 5 метр куб құрғақ қайын толық жанғанда қанша жылу бөлініп шығады? Яғни бізде формула бар, Q тең болады, Q көбейтілген M деген. Бізде қазір қайын ағашының массасы жоқ, массаны ρ көбейтілген V, яғни көлем арқылы жазуға болады. Бәрін орындарына қоятын болсақ, Q көбейтілген ρ көбейтілген V деген теңдеуді аламыз. Q бізде 13 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі тең, көбейтілген ρ тығыздық 0.17 10-ның 3 дәрежесі, немесе 7 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесіне тең шығады. Және де көлем 5-ке тең. Алдымен дәрежемен жұмыс істеп алайық. Мұнда 10-ның 6 дәрежесі, мұнда 10-ның 2 дәрежесі. Дәреже бізде 10-ның 8 болады. Енді 13 көбейтілген 7 көбейтілген 5-ті көбейтейік. 13 көбейтілген 7 көбейтеміз 5-ке. 455. 455 10-ның 8 дәрежесі. Мұнда жауаптарды қарайтын болсақ, мегаджоулмен жазылған, яғни 10-ның 6 дәрежесіне беру үшін мұнда 455 дейміз, тағы 2 нөл қосамызда 10-ның 6 дәрежесі дейміз. 10-ның 6 дәрежесін біз мега деп атаймыз, сонда жауап 45500 мегаджоуль болады екен. Төртінші, температурасы 20 градус, массасы 0.102 кг суды қайнатып толымен буға айналдыру үшін қанша жылу мөлшері қажет. Бізде қазір 20 градус температурада су бар, оны алып қайнатамыз, одан кейін оны тағы да буға айналдырып жібереміз, қанша жылу мөлшері кетеді дейді. Бұл жерде жалпы Q ол бізде бірінші қайнауға кететін Q, оны Q1 деп ойлайық, қосылған Q2-ден тұрады. Q1 ол бізде CM дельта T бойынша анықталады, яғни 20 градустағы суды 100 градусқа шейін қыздыру үшін кететін шама. C бізде 4200 көбейтілген масса 2 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі 0.2-ні 102-ні жазып жатырмын. Дельта T ол 100 минус 20 градус, яғни 80 болады мен жерде. 80. Мұнда 10-ның минус 2 дәрежесімен мына жерде 2-0 бір-бірімен қысқарады. Сол кезде 42 көбейту 2 көбейту 80. 42 көбейту 2 көбейтілген 80. Ол бізде 6720 дегенмен кетем болады екен. Бұл әрине джоульда. Келесі Q2. Енді бізде осы су 100 градусқа жетті, ары қарай бұл қайнау керек. Қайнауға кеткен жылу ол бізде лямбда, немесе L көбейтілген M деп аламыз. L бізде 23 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі екен, масса 0.102, немесе 2 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. Мұнда 10-ның минус 2 мен 10-ның плюс 5 дәрежесі қысқарады, 10-ның 3 дәрежесі болады.
23 пен 2 көбейті ол бізде 46 болды. 46 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Енді мұнда бізде 6720 шыққан еді, немесе ол 6.7, 10-ның 3 дәрежесі. Қосамыз 46, 10-ның 3 дәрежесіне. Енді 46 қосылған 6.7. Енді өздеріңді біліп отырсыңдар, ол 52.7 килоджоуль деген шамаға ие болады. 5-ші. Трактордың қозғалтқышы двигатель дейді. 110 киловатт қуат өндіреді де, сағатына орта есеппен 28 килограмм дизельдік отын жұмсайды. Трактор қозғалтқышының пәгін тап дейді. Пәк деген бізде пайдалы әсер коэффициенті, ол пайдалы жұмыстың толық жұмысқа қатынасымен тең шама. Қуат ол N. Ол бізде A бөлінген T шамасы деген бол. Бізде трактордың қуаты 110 киловатт дейді. Және де қуат осы трактор 28 килограмм дизельдік отын жұмсайды дейді. Немесе мына А толық жұмысты мен Q көбейтілген M ретінде жазалам. Q деп отқанымыз ол бізде қазір дизельдің меншікті жану жылуы, M деп отқанымыз ол бізде дизельдің массасы. Ал бізде пайдалы жұмыс дегеніміз не? Пайдалы жұмыс ол бізде мына А тең болады N көбейтілген T формуласына аламыз. N көбейтілген T. N деп отқанымыз бізде 110 киловатт, яғни 110 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Және сағатына дейді. Уақытты сағатына қоямыз. Бір сағатта бізде 60 минут бар, немесе 3600 секунд бар. Мұнда 3600 секунд дейік. Бөлінген Q. 42 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі, көбейтілген масса 28-ге тең. Мұнда 10-ның 3 дәрежесі мен 10-ның 6 дәрежесі қысқарады. Мұнда 10-ның 3 дәрежесі қалды. Мұнда тағы 2.0, мұнда 3.0 мен қысартамыз да, мұнда тіпті 3.0 алып сайыз. Сөзі 11 көбейтілген 36, бөлінген 42 көбейтілген 28 болды. Яғни 11 көбейтеміз 36. Ол бізде 396 болады деген. Бөлінген 42, бөлеміз тағы да 28-ге. Жауап 0.33. 0.33 бөлігі. Немесе бұл пайызмен алатын болса, 100%-ға көбейте салу керек. 100% көбейтетін болса, 33% алыңыз. 6. Қайнау температурасында алынған 1 кг спиртті буландыру үшін қанша жылу мөлшері қажет? Q тең болады, жай L көбейтілген M ретінде аласаңыз. L 9 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі, көбейтілген масса 1 кг. Немесе ол 900 килоджоуль деген шамаға тең. 7. Есеп. Ішінде 1 литр суы бар және 50 грамм мұзы бар ыдыс қыздырылады. Су мен мұздың бастапқы температурасы 0 градус. Егер қыздырғыштың қуаты 500 ватт болатын болса, ал оның жылу бергіштігі 0.16 болатын болса, су қанша уақытта қайнайды? Ыдыстың және қыздырғыштың жылу сыйымдылығы ескерілмесін. Енді бізге қазір табу керек, уақыт табу керек. Мына 0.16 дегеніміз не? 0.16 дегеніміз шын мәнінде бұл бізде пәктің мәнін көрсетіп тұр. Яғни пәк бізде пайдалы жұмыстың толық жұмысқа қатынасымен анықталады. Пайдалы жұмыс деп отқанымыз не? Пайдалы жұмыс бізде 50 грамм судың еріп, одан ол суға қосылады, осы суды біз алып 100 градусқа шын көтеру үшін біз үшін пайдалы жұмыс болады. Ал толық жұмыс деп отқанымыз ол бізде 500 ватт қыздырғыштың жасаған жұмысы. Мына қуаты 500 ватт деп тұр, яғни қуат тең болады А бөлінген Т. Немесе бұл жерде жұмыс шығады N көбейтілген Т ретінде. Яғни бізде бөлімді жазып алдық N көбейтілген Т. Мына Т-ны біз іздейміз қазір неге тең болады. Енді пайдалы жұмыс. Пайдалы жұмыс бізде екі жұмыстан тұрады. Біріншісі ол бізде судың еруі, оны Q1 деп алайық, қосылған Q2. Еріген мұздың бар суға қосылып, екеуі 0 градустан 100 градусқа шейін қайнауы. Оны Q2 деп алайық. Q1 тең болады мұздың еруі. Ол L немесе лямбада көбейтілген M-мен анықталады. L деп отқан бізде қайнауға. Лямбада 3.3 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі. Көбейтілген масса. Масса қаншаға тең? 50 грамм немесе оны 50 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм деп аламыз. Мұнда 10-ның минус 3 пен мұнда 3 дәреже кетеді де 2 дәреже қалады. Сонда 3/3 көбейтілген 50. 3.3 көбейтілген 50. Ол бізде 165 болады екен. 165 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі. Q2 тең болады. Ол CM дельта Т формуласына анықталады. С деп отқанымыз 4200 көбейтілген масса. Масса ретінде біз 1 литр судың массасын емес, 1 литр оған тағы да біз 50 грамм массаны қостық, суды қостық, яғни 1 литр ол бізде 1 килограмм болатын болса, 1 килограмм плюс 50 грамм. Оны біз 1
0,5 килограмм жаза, көбейтілген, су мен мұзда температурасы қазы 0 градуса, 100 градуса қашын көтерілу керек. Яғни температураны айырымы бізде 100-ге тең болады. Орындарына қойып, 4200 көбейтілген 1,05 көбейтілген 100-ге. Көбейтілген 100-ге. Олады екен 441, 441 оның 3 дәрежесі. Енді мұнда қараңыздар. 165 оның 2 дәрежесі, мен бұны 16,5 оның 3 дәрежесі деп алам, себебі қазір Q-лары бір-біріне қосу ыңғайлы болу үшін. Нәтижесі 441 қосылған 16,5 жақшаның сыртында көбейтілген оның 3 дәрежесі деп қояйын. Бөлімінде N ол бізде 500-ге тең көбейтілген Т. Енді осыдан тану өрнектейтін болсам, Т тең болады 441 қосылған 16,5. Мұнда 10-ның 3 дәрежесі бар, бөлінген мұнда 500 көбейтілген, әттамыз бізде 0,16-ға деген, 0,16. Мұнда қараңыздар, 10-ның 3 дәрежесі мен, мұнда 10-ның 3 дәрежесі қысқарады да, мұнда жердегі 2,0-мен қысқарады, сонда мұнда 10-ның 1 дәрежесі болады. Енді көрек, 441 қосылған 16,5, ол бізде 457 болады екен, көбейтеміз тағы да 10 бар, көбейтеміз 10-ға. 4575 бөлеміз 5-ке, 95 болады екен, бөлеміз 0,16-ға. 1525, яғни бізде жауабы 1525 секунд шықты. Енді секундты біз минут қайналдырға, себебі жауаптарын бәрі бізде минутпен берілді. 1525 бөлеміз 60-ға. Болады 25-те 41 минут екен, немесе 25 минут деп аласыз. 8-ші. Температурасы 185 градус, массасы 10 килограмм мысты балқыту үшін қанша жылу мөлшері қажет? Q тем болады. Бұл жерде қараңызды. Мысты балқыту үшін мыстың температурасын алдымен біз балқу температурасын үшін көтеру керекпіз. Яғни бірінші Q1 бізде CM дельтатын анықтай. CM деп отқанымыз бізде C мыстың меншікті жылу сиымдылығы ол 380-ге тең, мені жазылып тұр екен ол 380. Көбейтілген массасы 10 килограмм, көбейтілген температураны айырымы 1085 минус 185. 1085 минус 185. Бұл бізде мыстың температурасын 1085 градус, яғни балқу температурасына дейін қажетті жылудың шамасы. Біз 1085 минус 185 дейміз. Ол бізде 900 болады екен, 900 көбейтілген 10-ға. Көбейтеміз 380-ге. 3,420,000. Жас қойық. 3,420,000. 3,420,000 немесе бай жасақ болады. 3,420,000-ге. 10-ның тағы да 3 дәрежесі жас қоясылар. Бұлай. Енді Q2 ол бізде лямбада көбейтілген M-мен анықталады. Лямбада 2 көбейтілген 10-5 дәрежесі. Массасы бізде 10 килограмм, 10 килограмм, немесе 2 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі деп алсақ. Енді біреу 10-ның 3 дәрежесімен тұр, біреу 10-ның 6 дәрежесімен тұр. Біз бұны не істейміз? Бұны есеп шығару үшін екеуінде 10-ның 6 дәрежесіне келтірейік. Мынаны 10-ның 6 дәрежесіне келтіретін болса, 3,14, тағы 2-ні жазып қойсақ болады, 10-ның 6 дәрежесі. Екеуін қосатын болсақ, 5,42, 10-ның 6 дәрежесі шығады екен. Ол бізде А жауабына сәйкес келеді. 9-ші. Массасы 0,175 килограмм суда 20 градустан 100 градусқа дейін ысытуға және одан 250 грамм будың пайда болуы үшін қанша энергия жұмсалады? Бірінші, яғни біз суды 100 градусқа ысытып аламыз, екінші 250 грамм буды буландырамыз. Q1 тең болады. C, M, дельта Т дейік. C деп отқанымыз бізде 4200-ге тең судың жылу сиымдылығы. Масса 0,175-ке тең, көбейтілген дельта Т, температураның өзгерісі міні 100-20, ол 80-ге тең. Көбейтейік. 4200, көбейтеміз 0,175-ке, көбейтеміз 80-ге. 252 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Q2 тең болады, ол бізде L көбейтілген M-ға тең. Л 2,3 10-ның 6 дәрежесіне тең. Енді 250 грамм, 250 граммды біз килограмм айналдыратын болса, 250 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі аламыз. Немесе 0,125 деп аласыздар.
Көбейтек 2.13, 2.13 көбейтеміз 0.125-ге. Ол болады бізде 0.575 10-ның 6 дәрежесі. Бізде тағы мындай мәселе болып тұр. Қараңыз, біреу 10-ның 6 дәрежесінде, біреу 10-ның 3 дәрежесінде. Екеуінде 10-ның 6 дәрежесіне келтірек, немесе 10-ның 3 дәрежесіне келтірек. Қайсысын қалы? Мен қазір мынаны 10-ның 6 дәрежесіне келтіргенді жөн көріп тұрмын. Себебі мына 252 мың деген сөз 0.252 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі болады. Мына 10-ның 3 дәрежесі мен 10-ның 6 дәрежесі болады. Қосылған 0.575 тағы да 10-ның 6 дәрежесі. Қоса 575 қосылған 0.252. Олады бізде 827. 0.827 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Немесе бұл 827 килоджоуль деген мәнге сәйкес келеді. 10-шы есеп. Массасы 880 грамм суды 0 градустан 100 градусқа дейін қыздыруға кеткен жылу мөлшері массасы 2 килограмм алюминді қанша градусқа дейін ысытады? Енді біз былай деп алайық. Мен қараңыздар. Суды ысытуға кеткен жылу 2 килограмм алюминді кеткен ысытуға кеткен жылуға тең болады. Демек, мен S судыкі көбейтілген масса судыкі көбейтілген дельтаты судыкі деп аламын. Тең болады S алюминдікі көбейтілген масса алюминдікі көбейтілген дельтаты алюминдікі. Қанша градусқа дейін ысытады? Енді былай істеп алайық. Мұны S судыкі, мұны M судыкі, мен дельтаты алюминдікін табайын. Дельтаты алюминий ол тең болады осы жерін. S су көбейтілген M су көбейтілген дельтаты су. Бөлінген С алюминий көбейтілген M алюминий. Тең болады С судыкі 4200 жылу сиымдылығы. Көбейтеміз масса судыкі 880 грамм, оны 0.188 килограмм деп алсақ болады. Көбейтілген дельтаты су ол бізде 100 градусы 0 градусқа дейін. Демек, бұл жерде 100 минус 0 100 болады. Бөлеміз С алюминийдікі. Ол 920-ға тең. 920 көбейтілген М алюминийдікі бізде масса алюминийдікі 2-ге тең болады. Тең болады. 4200. 4200. Бөлеміз. Көбейтеміз 0.188-ге. Көбейтеміз 100-ге. Бөлеміз 920-ға. Бөлеміз 2-ге. Бізде дельтаты алюминийдің өзгерісі ол бізде 200 градусқа тең болады деген. Енді қараңыздар, қанша градусқа дейін ысытады деген сұраққа бізге жауап беру қиындау, себебі алюминий бастапқыда қанша градусы болады? Егер бөлме температурасында болатын болса, ол 200 градусқа дейін ысытады. Ал біз қазір мына дельтаны тауып алдық, 200 градусы, оны тауып біз бұл жерде алюминий температурасының өзгерісі 200 градусқа дейін барады деп есептейміз. Осымен бізде бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңдар.